Достым, осы видео бастамас бұрын осы балаға тіркеліп кетіңіздер. Ол видеоны өте қызықты түсіреді, иә, достар. Достарыңызға сәлем, достар! Сіздермен бүгін мен сіздерге және, достар, мен сіздерге және, достар, мен сіздерге бүгін пиар жасаймын, иә. Сник ТХЕ, Сник деген каналға тіркеліңіздерші, достар, иә. Иә, достар, оның каналына тіркеліп кетіңіздер. Тоқта, мен каналмен шатастырып алдым ба? Ойбай. И және, достар, сіздерге көп көп рахмет, бізде 104 подписчик болмаған, рекордсмен ғой. Иә, шынымды айтқанда, рекордсмен. Және, достар, мен сіздерге қысқаша айтқанда, достар, мен сіздерге не көрсеткім, және, достар, мен сіздерге өзімнің эволюциямды көрсеткім келеді. Қалай айтса болады, типа, қалай мен, типа, даусым өзгерді, қалай сөйлеу стилім и солай болай. И және, достар, так, іштеріңіз пістірді. Қалайсың, достар? Маған бір житель айтқан еді, осы наковальняны қарап отыр деді, то есть. Және, достым, сен сенесің бе, менде осындай дауыс болғанын? Себебі қазір менің дауысым жуандап кетті де, өте қатты өзгеріп кетті. Соны комментарий жазып кет және қай дауыс саған қаттырақ ұнайды. Бір, бір, екі, үш, төрт. А, микрофон істеп тұр ма? Және, достым, саған қай скин осы видеода қатты ұнады менің бұрынғы скиндарымнан? Бір же, ой, темір балқытатын жерде, осы жерде маған қарай тұрсын деді. А потом ештеңе істеме, ештеңе тісі болма деді маған. Сондықтан мен ештеңе тиіспеймін. Бүгінше осында қона тұрамын. Сәлеметсіңдер ме, құрметті достар! О, мен анда деревня, алмазный контейнер, о, алмазный. Чар, чар, өтесің. Бүгін біз Человек паукқа қалай ойнауды құм монстрын ойнайтын боламыз. И айтпақшы, бүгін біліп тұрғандай, мен осында алтындарым көп, блок алтындарым жүрген еді. Мен Юпитер 777, и бүгін біз осы мен жасаған, таза өзім жасаған горкамызда сырғанайтын боламыз. Өйткені сұрайсыңдар неге? Өйткені мен өзім шештім. И давайте-ка бастайық, достар. Ем, достар, сіздермен бүгін мен, Юпитер 777. Каналыма тіркеліп, лайктарыңызды басып қойыңыздар. Ол бүгін мен сіздерге көрсететін болдым, қалай өмірлеріңізді көбейтіп жүруге болады еді. Баршаларыңызға сәлем, достар! Сіздермен бүгін мен, Сникби. Және, достар, каналыма тіркеліп, лайктарыңызды басып кетіңіздер. Және, достар, бүгін мен огородта жұмысын сәлем, сіздермен бүгін мен, Сникби, және мен осылай, ей, аяқ деп ойлайыншы. Және мен бүгін осылай тупой сияқты осылай өстіп сөйлейтін боламын не. Вообще сөйтіп сөйлеу. Достар, сіздермен бүгін мен, Сникби. Және, достар, сіздермен бүгін ең атақты блогер емес және ең тупой блогер және чопа бала түсіре беретін блогер, ха-ха. Жарайды, достар, ал енді бастайық. Достар, мен бүгін, достар, сіздер біліп тұрған, көріп тұрғансыздар, достар, біз скайблок өтетін боламыз. Сәлем, достар, сіздермен бүгін мен, Сникби. И, достар, мен комменттан оқысам, сіздер че то мен